Германияның солтүстігінде жойқын торнадо бір адамның өмірін жалмап кетті. Марқұм Гамбург қаласының тұрғыны. Тағы ондаған адам жарақат алған. Куәгерлердің айтуынша дүлей құйын үйлердің шатырын жұлып, ағаштарды түбірімен қопар, бірнеше көлікті төңкеріп тастаған. Бәрінен де Бьюцов қаласы қатты зардап шегіпті. Мамандардың хабарлауынша мұнда желдің екпіні сағатына 120 шақырымға жеткен. Қолайсыз ауа райы автобустар мен пойыздардың жүрісіне де кедергі жасап, халықаралық теміржол қатынасы үзілген. Синоптиктердің хабарлауынша, жақын арада Германияға тағы бірнеше дүлей дауыл келуі мүмкін. Мен ата-аналар жиналысына қатысу үшін балабақшаға барғалы жатыр едім. Бұлттар біртүрлі түнеріп тұрды. Далаға шыққаным сол еді, дүлей жел ұшырып әкетті. Есімнен тана жаздадым.